Ешкімге айтпастан бір күн жиналып шығып, Қарақалпақстанның пайтақты Нүкіс қаласында Азаттық майданында тұрып, халқым сізге бір затқа төбер беруіңіз керек те, жұмысқа ма, пенсияға ма, адамдар қайырға көп жиналатын болса, сол жерге жиналып, содан кейін барып Азаттық майданына барып тұру керек. Құрметті Қарақалпақ халқым, бұл адамның гапіне сеніп алданып қалма. Бұлардың гапіне еріп, қанша семья зарлап отыр. Аман сағидуллаев. Сен өзің мүлікке келмегеніңе қанша уақыт болды? Сен тек шетте отырып алып, халықтың қадірін келтіріп, тыныштығын бұзып жатырсың. Мен хаял адаммын. Ал сен еркек болып тұр. Халқым, халқым деп тұр. Халыққа не істеп беріп жатырсың? Келетін болсаң, неге бірінші, екінші үй өкілдері келіп, халықтың проблемасын шешіп бермедің? Баға Өзбекстанның гражданстығы керегі жоқ. Мен Норвегияның азаматымын. Құрметті халқым, мен басымнан өткен үшін сіздерге айтып отырмын. Сіздердің де інілеріңіз, ағаларыңыз аман деген адамның дәтіне еріп, менің інімнің жағдайына түспеуін, түспеу үшін рұқсат сұрап отыр.